Бұл Қазақстан халқы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын атап өтуде. Осы уақыт аралығында Қазақстан халқы ассамблеясы елдегі ішкі тұрақтылықты қоғамдық келісімді орната отырып, оң өзгерістерге бастамашы болды. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сарабдал саясаты, саяси ерік-жігері халықтың бірлігін қамтамасыз етуге бағытталды. Ендігі кезекте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев дамудың жалпыұлттық басымдықтарын іске асырып, елбасы саясатының сабақтастығын қамтамасыз етпек. Бас Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері де 29-шы сессияның үндеуін қолдайтынын айтты. Қазақстан халқы ассамблеясының 29-шы сессиясының үндеуінде көпұлтты Қазақстан халқы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси ерік-жігерінің арқасында дамудың даңғыл жолына түскендігі аталып өтті. Тәуелсіздік жылдарында еліміздің барша азаматтары құқықтарының шынайы теңдігі қамтамасыз етілгендігі де айтылған. Сессияда тәуелсіздік жылдарындағы жеткен жетістіктерге шолу жасалып, әлем елдері мойындаған біртұтас мемлекеттің әрі қарай дамып өркендеу жолындағы бағыттар айқындалды. Қазақстан халқы ассамблеясын басқару құқығы президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа берілуі сабақтастықтың көрінісі деп қан жөн. Бұл мемлекетіміздің болашағына арналған жоспарларды біріздендіруге өз ықпалын тегізері анық. Елбасының бұл шешімі оның асқан көрегенділігі мен парасаттылығын тағы бір мәрте айқындап берді. Осылай деген бас Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері елбасы шешімін қолдап, атқарылған істерге оң көзқарасын білдірді. Ең басым тұсы мына мемлекеттік тіл жөнінде жақсы әңгімейді. Өйткені қазіргі жастар этнос өкілдерінің ішіндегі жастар ассамблеядан түлеп ұшып, қазір өмірдің сан саласында мемлекет тілдің арқасында үлкен жұмыстарды атқарып жүргенін басып айтты. Біздің өңірде де қазір тіл мұра қозғалысын алатын болсақ, өзге этнос өкілдері мемлекет тілді меңгеріп, өмірдің сан саласында қызмет етіп келеді және өз этносының арасында, бауырларының арасында осы тілді насихаттау жөнінде үлкен жұмыстар жүргізіп келеді. Елбасының үлкен жұмысы көрінді. Бұл елдің мемлекеттердің арасындағы елдің арасында достық сақтау ассамблеяның жұмысының енді маңызы зор. Сол жөнінде елбасымыз өте терең айтып, терең түсіндіріп кетті. Алға қойған үлкен-үлкен мақсаттарын айтты, үлкен жұмыстарымызды айтты. Біз енді ел, халық, мына қазақ елі осы әлемдегі бейбітшілікті ту қылып ұстап отқан халықтың біреуіміз. Осы бейбітшілік өмір сүру үшін ассамблея жұмысының жаңағы тікелей қатысы бар.